қоғам белсендісі марқұм Дулат Ағаділдің ұлы Жанболат Ағаділ төбелес кезінде қаза тапты. Бұл туралы Астананың қалалық полиция департаменті баспасөз қызметі мәлімдеді. Пышақ жарақатынан мерт болған Жанболат кәмелет жасына да толмаған болатын. Ресми мәліметтер бойынша Жанболат Ағаділдің өліміне себеп болған төбелестің неден шыққаны туралы нақты дерек жоқ. Тек жастар арасындағы келіспеушілік төбелеске мұрындық болды деген мәлімет бар. Сондай-ақ төбелесте Жанболаттан өзге екі адамның жарақат алғаны да хабарланды. Ресми мәлімдемелерге қарағанда оқиға 11 қарашаға қараған түні 23:00 шамасында орын алған. Полиция тарабы қылмыстық іс қозғап, тергеу жұмыстарын жүргізіп жатқанын айтады. Алдын ала берілген мәлімет бойынша оқиғаға қатысы бар делінген бір адам ұсталған. Жанболат Ағаділдің өліміне байланысты қазір әлеуметтік желілерде күшті талқы жүріп жатыр. Кейбір желі қолданушылары Жанболаттың өлімі жай ғана төбелестен болды дегенге сенгісі келмейтінін жазуда. Жанболаттың әкесі қоғам белсендісі Дулат Ағаділ ақпан айында Астананың тергеуі бақытында қаза тапқаны белгілі. Елорданың полиция департаменті оны жүрек талмасынан қаза болды деген. Марқұмның жақындары бұған келіспеді және қоғамда күшті реакция танытқан болатын. Алайда Дулат Ағаділдің өлімі туралы президент те жүрек талмасынан қаза болды деген мәлімдеме жасаған болатын. Сараптама нәтижесі бойынша Дулат Ағаділдің үш жерден пышақталғаны да анықталған. Алматы қаласында бір топ адам Жанболат Ағаділдің өліміне кінәлі адамды тапсын деген талаппен көшеге шықты.